қиярды күнде жеудің бес пайдасы бәріңізге ассалаумағалейкум қияр арзан көкөністердің бірі кез келген салаттың әрін келтіріп тамаққа қосуға болады құр жөгі де қайлы, мамандардың айтуынша қиярды күнделікті рационға қосқан адамның ағзасы қатерлісіктен аман болатын көрінеді ендеше мамандардың айтып жүрген кеңестерінен қиярды күнде жеудің бес пайдасына тоқталайық бірінші ағзаға алғал береді адам ағзасына судың аса қажет екенін айтпасақ та түсінікті әсіресе астық күндері ағза қатты кейді. ал қиярдың өзі 97% пайыз судан тұрады судың орнына қиярды жеп ағзаға пайдалы ылғалды еркін толтыруға болады оның үстіне қиярдағы микроэлементтер тері мен бет әлпетке алғалмен мен нәр береді қатерлі ісіктің алдын алады қиярдың құрамындағы лигнан мен полифенол қатерлі ісіктің өсіп шығуына кедергі келтіретін антиоксиданттық қасиеттері бар заттар әсіресе әйел адамда болатын қатерлі ісіктердің бетін қайтарады сүйекті берік етеді қиярда к дәрумені мол бұл витамин кальцийдің ағзаға сіңуіне көмектеседі содан сүйек берік болмақ сыну шытынау остеопроздан аман болады к дәруменінің тағы бір жақсы қасиеті қарт адамның миына жағымды әсер етеді мидың белсенді болуына көмектеседі ағзаны тазалайды қияр шекті тазалап жұмысын жақсартуға көмектеседі қиярдың құрамында эрепсин ферменті ақуызды қорытуға септігі тиеді әсіресе етті қорытуға пайдалы деген сөз күйзелісті жоқ қылады қияр б тобындағы дәрумендердің нағыз қоры бұл витамин адамның неврологиялық денсаулығына пайдалы психиканың дұрысталып ой белсенділігін жақсартады құрметті көрермендер видеоны соңына дейін көргендеріңізге алғыс білдіреміз денсаулығыңыз мықты болсын